Мен түсіремін деп ойландым ғой осылай ше. Осы қалайсыздар Ана барлықтарыңызға. Видео шақырып кетпесін, брат. Может, ютубқа саламын да. Онда себебін айтпай ақ қояйық, не үшін олай болмай қалды. Негізі жақсы немен келе жатқанбыз. Жақсы. Жақсы көңіл күймен, жақсы пландармен. Солай болады енді. Түрі қашып кетті ма? Сол ғой. Өзімді кінәлі сезініп тұрмын, брат. Осылай бастаймыз, осылай кетеді без монтажа. Сіздермен бірге Модерн Толқын. Біз Алматы қаласына демалуға бара жатырмық, тауға шығуға. Енді қасымызда төртінші адам болу керек, өкінішке орай, болмай қалды. Сапсан көрсетсе, брат. Сапка. Please do watch and listen carefully. Белдікті байлау үшін Байғұс, үшеуміздің настроение. Мен көреміз енді қалай болады. Орын көрсетші, брат, орын. Тығыз байлаңыз. Белдікті шегу. Белдікті шегу үшін темір қақпағын Жоқ төртінші адам. Чтобы застегнуть Қайда? ремень, вставьте его металлический наконечник в пряжку. Вот так. Я, сен күштісің, бірақ ең емес. Я, сен байсың, бірақ ең емес. Әп әдемі, бірақ ең емес. Сен мен емес, сен мен емес. Я, сен күштісің, бірақ ең емес. Я, сен байсың, бірақ ең емес. Әп әдемі, бірақ ең емес. Сен мен емес, сен мен емес. Біз Алматы қаласына келдік Нұр Сұлтаннан. Енді керемет демалысымызды тамашалаңыздар. Бізге тең келетіндер жоқ қой. Тағы ма отыр, ей, тағы ма отыр? Қолына келсе, құлат та, тағы ма отыр? Мұнда от жетпей сал, тағы да отын. Қызымнан кетіп қалып, өзім сағынып отыр. Е, Шера, аналар неғып ондай түсіп жатыр? Біз неғып түспейміз, а? Қалай, біз неге қалай түспейміз, қалай түсіп жатыр? Е, сразу ішке, екінші этаж. Мініп жатыр ғой или ол мініп жатыр ғой. В общем, мына түсірейіндер енді. Бірінші рет. Алматы. Е, нормально, су болады екен. Влажный. Гамашсыз. Қай жер? Гамаш. Жылы ауа, Шымкенттің Гамашсыз ауасы. жүріп қой. Влажный. Гамашсыз. Астанаға. Е, басқасы болса, гамашсыз жүріп. Гамаш шешіп Гамаш шешіп алып, шешкен жоқсың ба, не, Братан. Ба, ауылдан Братан. келіп алды да. Шамал үйге барайық дейікші ғой. Осы видео, бүкіл видео ютубқа кетеді ғой. Пофиг қой саған ба? Э, Болды ма? Шынайылық дұрыс қой, братан. Шынайылық қой. Қашан Ютуб әлі контент. жасампаз. Контент қой конкретно. Смело. Дұрыс қой, жүре берсе, ауылдан келіп алды да сендер. О, қайырлы таң! Біз тұрдық ұйқымыздан, продукт алайын деп жатырмыз. Мына жаққа шықсай, брат, мына жаққа шықсай деп қоясың ғой. Вот көзіміз банкі. Прямой асай. Гамаш жоқ, гамаш жоқ. Бүйтіп ана қаланың несі, гамаш бар ма менде? Ой, кетші, жоламашы. Қарасай, ё, қаяққа кетіп бара жатсың, братан? Мен қолым алып кетті ғой десең. Не айтуға болады? Алматы жылы қарсы алып жатыр өзінің ауа райымен. Гамаш киген жоқпыз. Вот ішінде меховый, если что, джинсы ғой. Онсыз ақ тірі жүрміз. Мен қоймады ғой гамаш, гамаш. Дұрыс қой енді, жігіттерге бұл маңызды ғой гамаш. О, бас киіп шеше аласың да осылайынан. Кеттік, Смолға барайық, продукт алайық. Тағы да төртінші адам келеді, қалып қойған, соны күтіп аламыз Біз үйден. Қыдырғымыз кино болып, кино. Кино ол. Короче, пацаны, ана жолы, прикинь, Анау Хаким Мукарам сияқты андай историяны айтпау керек қой, қолын жайып қойып былай, е, короче, былай болды деп ше. Осылайынан жүре береміз ғой бізде ауылдан үйге алып. Ана камераны қосу керек енді. Там корзина алсай, брат. Сен бойың ұзын екен, бүйтіп жүретін ше. Жете ма? Жетеді, жетеді. Мында бәле болды, брат. Точно. Керек емес па? Керек емес деп ойлаймын. Керек емес, иә. Кстати, керек екен саған. А, то есть маған не сделаться? Нутелла қымбат қой, брат, иә. Нутелла ма? Қымбат сияқты. Ана, ой, жоқ, это 875 теңге ғой ма? Мынаның өзі 510 теңге ма, не, брат? Айбай, сәлем, түзу болсын ғой. Қанша болайын, брат? Екеуі жетеді ғой. Қазірге? Иә. Айман деген ауылдан келе жатқан қызға келіп қарным ашты. Қандай екен, брат? Сметана алсақ. Каша істей аласың ба, брат? Жоқ, үйрену, істей саламын. Сосын аламыз ше, ертең ба? Аймашка біледі. Аймушка біледі ғой істейтін ше. Жетеді, үш, екі нан жетеді пока что. Пока что жетеді. Если что, аламыз ғой. Осымен завтрак па, брат? Не аламыз тағы? Білмеймін, көрейік та. Бәле болды, қолыма камера ұстап, ой, ойыма келмеді ештеңе. Вот, өшіре салайын ба? Иә. Бүйтші. Бүйтші. Жоқ, енді былай істесей. Айбай! Натуре ауыр деп, брат. Сонша ұрасың не? Сейчас посмотрим. Қанша, брат? Төртеу ма? Екеу болды, иә. Төртеу ма негізі? Тілде қарашы, қарашы. Брат, сонша күшпен ұрып жатсың ғой өзің. Бет түкіріп қояды. Бәрі түсінікті шешілді. Конкретно. Еу. Ой, ема! Кетті. Давай. Е, брат. А, родной! Қой, өтірік сен. Братан, реально. Давай, давай, брат. Е, сонша төбеден әкеліп ұрасың. Өз соңғы, сегіз соңғысы ғой уже. Қат. А, тарат мынау. Тарат. Брат, жер тарат. Тарат, брат. Ұтылған адам табылды. Ұтылған адам ба, давай. А, төртінші ғой. Соңғы салды, иә? Давай. Айбай! Тұр, ал, кеттік. Давай. Шымкент шаһарға келін болып кеттің. Е, екі рет секіреміз ғой. Сендер үш рет. Үш рет секіреміз. Орын алып қашып қалды. Шын бақытты еттің қалай, лайла? Модерн толқын подписчиктеріне сәлем. Бірінші күн керемет өтті, анау мынау деген сияқты. Қалай? Сен сам. Сосын да ұста. Мен мына белінен жоғары түсірейін. Сапка дайын бол. Қалай дайын бол? Братан, ойланып алу керек қой шамалы. Не айтамыз, брат? Бірден түсе. Мен Да, жоқ. түсіремін деп. Все, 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 давай, дайын бол. Сен Бізде ондай Мен муха ютуб ғой. қой? А, сен сөйлемейсің ба? Жоқ. Бізде муха емес Айтты ғой сен қой, IGTV дедім саған. Сен сөйлесең енді бағана сөйледі ғой. Дұрыс па? Дұрыс қой. Мен оператор. Чисто. Әдемі. Уақыт өткен сайын неге сезім суиды екен? Суреттерге өң жетпейді ме? Суреттерге өң жетпейді ме? Ой, кешірші, брат. Қырқып тастаса. Маған. Бағанағыдай ма? Қырқып тастаса. Интервью алайыншы, брат. Алматыда бірінші күндеріңіз қалай өтті? Жоқ, керісінше ғой, брат, ана бірінші келіп ауылдан келіп тұр. А, менен сұраған керек шығар, брат. Сен қалай? Алматыда нешінші рет? Мен емес пе сұрайтын? Е, нешінші рет сен? А, осы екінші рет күшті әсер Бұл да бір енді алғам. алғаш рет келіп тұр ғой. Әсер Ну, қалай? былай Есентай ауылға келіп, Жарайды, сұрақты былайынан төтесінен қояйын. Бірінші рет келгенмен екінші рет келген айырмашылығы бар ма? Жоқ. Екінші Айырмашылық рет байқадыңыз ба сіз? Байқағанда, бүгін екінші рет келуіміздің бірінші күні. Біз әлі Алда, біткен соң алда. әсерімді айтамын. Қазірге Бүгінше, иә, күшті, Көңіліңізден шығып керемет жатыр ма? көңіл күй, иә. Смело, Өте иә? күшті, смело. А, ой, бұл жерді қылыпты. Ауылдан келіп алған сұрасай. Дайын бол. Бірінші рет келіп тұр ғой. Енді дайын бол. Е, братан, конкретно Түсірсінші. алып Не? Алшы Өш, камераңды. братан. Түсірші суретке. Десекші, тамыр бағанағы теманы істейікші. Қайсы? Жаңағыда сөйлеп ше. Давай. Ертең реально видео шығады, бірінші өткендегіні қоямыз. Дұрыс қой, сен сөйлейсің ғой, братан. А, мен кеттік деп жібердім. Бекер салдың IGTV ға ше, родной. А? Аңыра. IGTV ға бекер салдым деймін. А, не, историсқа. Йоу, барлығыңызға сәлем, сіздермен бірге Модерн Толқын, біз Алматыдамыз, екінші күн. Бір ма, Сапка? Екінші десең. Екінші күн. Есентай молда. Шаһардан.